Көлеңкелеп отыр едім көкталды. Бір кішкентай маған қарай мұқталды. Рұқсат сұрап жайғасты да жаныма, апа, сенде мама бар ма? Деп қалды. Не дерімді білмей қалдым тілім. Не дерімді білмей қалдым тілі жұтым. Кірпігімді алып жасқа сүңгіді, бір сұрақпен жылады ба балақай. Енді мені жауабымды тұрғыды. Үндемедім, жауап қатып нетемін, халі таныс бұл кішкентай бөпенің. Анам бар деп қалай айталым, білем оның анасы екенін. Анасы мәңгілікке аттанған, әкесі жоқ, темір торда сотталған. Екеуінен бірақ демде көз жазып, жетімсіреп қалған солай тәтті арман. Бүгін кешке мамам үйге келеді, деп балақай тәтті үмітке сенеді. Мамам сенің жұмысына кеткенде, атасы оны алдап қойған себебі. Кішкентай ғой, оған қалай нанбасын, көніп жүрау, тағдыр басқа салғасын. Өзі жемей, мамам келсе беремдеп, бір қолына ұстау апты алмасын. Аңсап жүрау, көргісі кеп шамасы. Кішкентайдым, сағынышын қарашы, аттайтып айғайлайды еркелеп, бірақ оны естиді ме анасы? Өтсін көктем, өтсін қыз, жаз көзмейлі. Байғұс бала үмітін еш үзбейді. Сәби жүрек сезіп жүрме бірдеме, әкен емес, тек ананы іздейді. Үміті зор, келер-ау деп ойлайды, қасыма кеп тағалансыз ойлайды. Әр әйелге жалт бұрылып елеңдеп, анау менің анам ба деп қоймайды. Аяп кеттім, жүрек босап, елшіреп. Екі көзім жасқа толды, мөлдіреп. Мұңы қалың бұл сүйкімді балаға айту қиын, мама сені сөнді деп. Бір қалтаға кәмпиттің сап 15-ін, бір қалтаға тығып тағы теңгесін. Байғұс бала күтіп отыр анасын, қайдан білсін, бүгін тағы келмесін. Ештеме де айта алмадым балаға, жетімсіреп қалып кеткен далада. Тек тағдырға қапа болдым ішімнен, кішкентайды зарғып қойған анаға. Арман отын атып жандырған, өмір бойы